Украинада оқып жүрген қазақстандық студенттерде олыстың олы күнін атап өтті. Жастар елбасы жолдауындағы басым бағыттарды талқыға салды. Спорттық жарыста күш сынасты. Осылайша әз наурызды көтеріңкі көңіл күймен есте қаларлықтай тойлады. Украинаның озық оқу орындарында білім алып жүрген отандастарымыз елден жырақта жүрсе де саяси жағдайлардан хабардар. Олар Қазақстан президентінің халыққа жолдауындағы міндеттерді іске асыруға өз үлестерін қосқысы келеді. Елшімен өткен кездесуде жастар алған білімдерін ел экономикасын дамытуға қалай жұмсау керектігін талқылады. Біз сапалы білім алып елге барып қызмет еткіміз келеді. Әрқайсымыз кішігірім болсын үлесімізді қоссақ, еліміз одан әрі дами түседі. Әрине, ұлттық салт дәстүрімізді сақтап қалуда маңызды. Біз осындай игі құндылықтарымызды болашақ ұрпаққа жеткізуіміз керек. Саяси мәселелерді талқылаған жастар спорттан да осал емес екендерін дәлелдеді. Бірінен соң бірі армрестлингтен әлемнің 5 дүркін чемпионымен күш сынасты. Покажем наш украинский армрестлинг. Біздің украиндық армрестлингті көрсетеміз. Бұл адамның ерік жігерін шыңдайтын спорт түрі. Бүгін сайысқа түсіп, жеңуге тырысамыз. Әрине, студенттер чемпионды жеңе алмағанымен көңіл күйлері түскен жоқ. Орайы келгенде қарсыластарын Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне қатысуға шақырды. Халықаралық шараның маңыздылығын сөз етті. Ұлыстың ұлы күнінде саяси талқылаулар өткізіп, спорттық жарыстарда күш сынасқан студенттер ерекше әсер алғандарын жасырмады. Бағдат Бектурғанғызы, Анна Панышук, Михаил Мишенко, Хабар 24, Киев, Украина.